Облыстық қоғамдық кеңестің кеңейтілген отырысында дене шынықтыру және спорт басқармасының есебі тыңдалды. Мекеме басшысының орынбасары Нұржан Жолдасбеков жеткен жетістіктер мен өзекті мәселелерді баяндады. Жиыннан әріптесім Лаура Әбдіқадыр әңгімелейді. Спорт мамандарының сөзіне сенсек, аймақта жүйелі түрде спортпен шұғылданушылар қатары көбейіп барады. 37,8%-ға дейін өскен 2025 жылға дейін аталған көрсеткішті 50%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Яғни 3 жылдан соң 600 мыңдай әулеталық спортпен айналысады деген сөзі. Аудандар мен Тараз қаласында 2836 спорт нысаны бар. Қазіргі таңда облыста 18 дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің құрылысы жүргізілуде. Аталған құрылыс нысандарының барлығы ауылдық жерлерден бой көтеруде. Тараз қаласы мен аудандарда бұқаралық спортты дамытуға 2022 жылға жалпы 197,2 миллион теңге бөлінсе, өткен жылмен салыстырғанда қаржы көлемі 35,5%-ға немесе 108,6 миллион теңгеге кемірген. Бұқаралық спортты қаржыландыру көлемі Байзақ, Жамбыл, Меркі аудандарында басқа аудандарға қарағанда аз бөлініп отыр. Сонымен қатар 2022 жылға Байзақ, Жамбыл, Жуалы, Қордай, Мойынқұм, Сарысу, Талас және Тұрар Рысқұл аудандарында өткен жылы бөлінген қаржы көлемінен аз берілген. Ал бұқаралық спорт жұмыстарына тың серпін беру мақсатында қолға алынған облыс тұрғындарын дене шынықтыру және спортпен жүйелі айналысуға тарту үшін облыста былтыр қосымша 96 спорт бойынша нұсқаушы штаттық бірліктері енгізілген. Олардың қатары 256-ға жетті. 209 спорт нұсқаушысы аудандарда жұмыс істейді. Қоғамдық кеңес төрағасы спорт нұсқаушылары жұмысының тиімділігі мен нәтижелігін зерделеуді тапсырды. Осы сіздерде қалай осы мына цифр есептелінеді? Соғылып атқан нысандар қосылады ма? Осының алгоритмі бар ма? Әр ауылдық округте облыс бойынша спорт нұсқаушы мамандықтары ашылды. Осы ол 4-5 жылға созылды. Әр аудан әр қалай қабылдады. Сол әр округтегі аталған спорт нұсқаушылары осы есепті жүргізіп келеді қазір. Сол кісілердің мысалы арнайы журналдары бар. Сонда ақ жиында спорт мектеп-интернатын ашу, ауылды жерлерде спорт кешендерін салуды бірыңғай жобалық үлгіні пайдалану, сол арқылы бюджет қаражатын үнемді жұмсау мәселелеріне көңіл бөлу қажеттілігі айтылды. Бұдан бөлек спорт мектептері басшыларының жеткен жетістіктері мен мәселелері және ұсыныстары тыңдалды. Әлем және олимпиада жеңімпаздарын шығару басты талаптардың бірі екеніне назар аударып, жауапты тұлғаларға нақты тапсырмалар жүктелді. Лаура Әбдіқадырқызы, Ғалымжан Есембай, Жамбыл Ньюс.